Ассалаумағалейкум достар. Бүгін мен сіздерге Рубик текшесі туралы видео түсірілім жасағалы отырмын. Бұл видеоны түсіруге себеп болған көптеген адамдар менен осы Рубик текшесін құрастыру сұрайтын. Қалай құрастырады, қандай ережелерді сақтау керек, алгоритмдерді орындау керек. Соның барлығына айтып отырмау үшін осындай видео түсірілім жасауды жөн көрдім. Енді жалпы Рубик текшесі бұны венгерлік архитектор Эрно Рубик 1974 жылы ойлап тапқан. Қазіргі таңда бұл танымалы ойын. Бұл Рубик текшесін құрастырудың чемпионаттары әлем бойынша болып тұрады. Ең аз уақытта құрастырған рекордсмендердің қатарына Феликс Земдекс кіреді. Ол осы Рубик текшесін 5,33 секундта құрастырған. Ал соңғы рекордсмен ол Юшен Ду, оның құрастыру уақыты 3,47 секундта құрастырған екен. Рубик текшесінің пайдасы өте көп. Айта кететін болсақ, Рубик текшесі ұсақ моториканы дамытады. Яғни ұсақ моториканы дененің буындары мен моторлық қызметіне әсер етеді. Рубик текшесі есте сақтауды жаттықтырады. Құрастыру кезінде әрекеттер тізбегін есептеп, алгоритмді есте сақтау қажет. Жаңадан құрастырып жүрген адамдар шамамен 8 комбинацияны есте сақтай алады. Ал кәсіпқойлар, яғни профессионалдар, 200-ге дейін сақтай алады естеріне. Рубик текшесі логика мен реакцияны дамытады. Құрастыру кезінде әсіресе жылдамдық үшін сіз стратегияны таңдап бірнеше секунд ішінде шешім қабылдай аласыз. Сонымен қатар Рубик текшесі зейінді жақсартады, шыдамдылыққа үйретеді және Рубик текшесін шешу стрессті жеңілдетеді. Мысалы, қолыңызда бір нәрсені бұраған кезде сіз еріксіз тынышталасыз. Мысалға айтсақ, осы спиннер ойыншығын еске түсіріп көрейік. Яғни оны айналдырып отырамыз ғой біздер. Сол сияқты жалпы Рубик текшесінің пайдасы осы. Енді осы Рубик текшесінің өзіне тоқталайық. Рубик текшесі 26 элементтен тұрады. Біз оны 3 топқа бөлеміз. Орталықтар, қабырғалар, және бұрыштар. Орталықтар 6 элементтен тұрады. 6 элементтен 6 түс, яғни олар мысалға ақ, қызғылт, сары, көк, қызыл, жасыл, сары. Ал енді қабырғалар, олар 12 элементтен тұрады. 2 түс. Мысалға ақ, көк, қызғылт, сары, ақ. Және бұрыштар. Бұрыштар 3 түстен тұрады. Қызыл, көк, ақ. Осындай 3 түстен тұрады. Жалпы таныстырылым осы. Келесі видеода Рубик текшесін құрастырудың қадаммен үйрететін боламын. Қалай құрастыру керек, қандай әдістерді пайдалану керек. Осы келесі видеоны жіберіп алмау үшін сіздер менің каналыма тіркеліп кетіңіздер. Және подписаться мәзірін басып, қасындағы қоңыраушаны басып қойыңыздар. Келесі видеоларды жіберіп алмау үшін. Видеоны тамашалағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.